Елдестірме келшіден, жауластырма жаушыдан, билік айтқан би емес, бітістірген би деген ақыл сөздер ұлт тарихындағы бидің биік беделін, ел тыныштығын сақтау жолындағы міндетін айқын дәлелдеген. Бүгінгі билер судьяларды бұқара арасындағы дау-дамайды бітіммен шешуге баса назар салып келеді. Дау-дамайдағы қоғамды азайту мақсатында көптеген іс-шаралар атқарылып жатыр. Бірінші, медиация жағы күннен күнге қарқынды жұмыс істеп келе жатыр. Статистикаға жүгінетін болса, осыдан бірнеше жылдар бұрын бірлі-екілі пайыздар ғана істе қаралған, сотта қаралған істер медиация тәртібімен бітеді. 18-ші жылдың өзін алатын болсақ, біздің облысымызда жалпы қаралған істердің 9.14-і медиациялық тәртіппен бітсе, үстіміздегі 19-ші жылы жалпы қаралған істердің 11.13-і медиациялық тәртіппен бітілді. Бүгінде облысы сотта бірнеше пилоттық жобалар іске қосылып, нәтижесіз де емес. Мәселен, үлгілі сот жобасы аясында 6 фронт кеңсе іске қосылса, татуластырушы судья жобасы бойынша 6 судья жұмыс істеуде. Соттан тыс татуластыру жобасы шеңберінде 37 медиация кабинеті қызмет етіп келеді. Көкшетау қаласы мен Бурабай ауданында түнгі сот жобасы іске асырылды. Айта кетерлігі, өткен жылы 17 заңға өзгерістер енгізіліп, нәтижесінде қаралған істер саны 31%-ға төмендеген. 2009 жылдың 42-гінде мемлекет басшысы бізді қылмыскерлердің құқығын қорғап, ізгілендіру ісімен айналысып, жәбірленушілерді ескерусіз қалды деп сынаған болатын. Тиісінше, резонанстық сипаттағы ауыр қылмыс жасаған адамдарға жеңіл жаза кескенде қоғамда наразылық туындай бастады. Соған сәйкес азаматтардың құқығын нығайту туралы заң жылдам әзірленіп, 2019 жылдың 27 желтоқсанында президент қол қойды. Заң ағымдағы жылдың 11 қаңтарынан бастап күшіне енді. Жыл қорытындысы бойынша жалпы саны 118 мыңға жуық іс қаралған. Халық тағдырын шешетін заң қызметкерлерінің білімі мен біліктілігі қашанда назарда, дейді Досжан Әміров. Судьялар 5 жылда бір рет аттестациядан өтіп отырады. Өткен жылы республика бойынша өз қызметіне заң бұзушылыққа жол берген 79 судья жазаланса, өңірде 9 судья жауапкершілікке тартылған. Қазақ тілінің майын тамызып сөйлеген облыстық соттың төрағасы Досжан Сарманқұлы алдағы уақытта сот қызметінің аясында мемлекеттік тілдің қолданысын кеңейтуді мақсат етіп отырған тілге тиек етті. Ердігүл Дәдібасқызы, Василий Вереченков, Алмас Садуақасов, Көші ақпарат.